Ал Казахи КВН командасы Астана қаласында өткен жазғы кубок ойынында жинып алған ақшалай сияқларын толығымен қарағандылық Нияз Сүндеталиевке бермекші. Еске сала кетейік, 27 жастағы жігіт осыдан 5 жыл бұрын 4-ші қабаттан құлап мүгедектік арбасынан танылған болатын. Алдағы уақытта команда мүшелері Қарағандыға арнайы келіп, қаражатты Ниязға өздері табыстауды жоспарлап отыр. Сал ауруына шалдыққан қарағандылық 27 жастағы Нияз Сүндеталиев осыдан 5 жыл бұрын 4-ші қабаттан құлап кетіп, төсекке таңылған болатын. Тура сол кезде ота жасау үшін 2 жыл күту керектігін айтқан ақхалаттылар. Осы уақыт аралығында ем-домына жиналған 5,5 миллион теңгені Нияз өзіне емес, өзгелердің емі үшін Аружан Сайының қайырымдылық қорына аударған болатын. Для лечения тяжело больной девочки. Былтырғы жылы ақпан айында бар жинаған ақшамды 1,5 жыл бойы қатты науқастанып жатқан кішкентай қыз баланы ем-домына бердім. Ол кезде науқас бала шетелде емделіп жатқан болатын. Нияздың өзгеге жасаған сыйы өзіне қайтып келді. Биылғы жылғы жазғы кубок КВН ойынында жеңімпаз атанған Казахи командасының барлық мүшелері ақылдаса келе жүлдеге тігілген 400 мың рубльді Нияздың еміне беруге шешім қабылдаған. Тіпті Қарағандыға келіп, Ниязға өз қолдарымен табыстауды да жоспарлап отыр. Мы передадим человеку, которого считаем героем. Это біз барлығымыз ойлана келе жеңген ақшалай сыйымызды қарағандылық мүмкіндігі шектеулі жан Нияз Сүндеталиевке беруді жөн санадық. Біз үшін Нияз жомарт, батыл жан. Себебі өз ауыр дертке шалдықса да емделуіне жиналған барлық ақшаны басқа бір науқастанып жатқан балаға беруін ерлік деп санаймыз. Ондай адамдар бұл өмірде аз. Осы бір айдың ішінде аталмыш қаражатты ресейлік банк бізге аудару керек. Содан соң біз барлығымыз ақшаны Ниязға табыстамақшымыз. Қуанышты хабарды Ниязға кеше ғана Астана қаласында тұратын досы жеткізіпті. Жолдасының айтуынша, Казахи көңілді тапқырлар командасы баспасөз конференциясында бір ауыздан жеңіп алған ақшалай жүлдесін қарағандылық Нияз Сүндеталиевке беретінін айтқан. Мұны естіген Нияз өмір деген бумеранг секілді дейді. Себебі әрбір жасаған жақсылығың да жамандығың өзіңе қайтып келер анық. Сондықтан мейлінше жомарттық жасап көмектесу.